Құрметті тамашашыларыбыз, қонақхана бізге рахым етіңіз. Студиямызда Татарстанның атқазанған артисті Ағали Асқар Камал есімдегі Татар Дәулет Академия театры актері Фәнис Жиханша. Фәнис, қайырлы күн. Қайырлы күн. Есіміз құрметті телевизор қараушылар, сіздің барыңызды да матур күн білен тәбірік етесім келер. Әбіз сізді Фәнис театр елі білен тәбіріклейбіз. Мен әнен дерек кәйіп, ненде бойлар білен башлап жібердіңіз. Бұ көңілі әм жауаплы елі деп етегендім. Ғажай біз кеткіш кәйіп білен башлап жіберді Гүлназ. Білесің мі, әлігірек еллар, мәселен, язушылар еллары, түрлі юбилей еллары март айында еғлан еттіледіре. Бұ ел ол бүтінлі келесі елінің 2018 Әлі шоның ашық мисалы болып, мұна Ресей Федерациясының культур министері Мединский да біздің театрға келді, онда коллегия отырышы болды. Шол қатлы бейрем рухы көтерінкі кейіп біздің театрда шығып әйті алам, күн сайын сезіліп тұра. Коллективның бір үліші мұна қазір Хиндістанға кетті. Қалған артистлар Уфаға гастролерге жиыналар. Сайлау мүмкінлігі болса қой бар едіңіз, Фәнис? Мен Қазанымда қалар едім Гүлназ, шынки Қазандағы көбік тамашашысыны бір қайда етті атып та, тұйып та, аны үзіліп та болмай. Шынки шынап та біздің Татарстанның тамашашысы көпкіне регионлаға шыққанда сұрайлар нәрсесі білен айырыла деп. Мен аны әйтіп те бір алмай нәрсесі білен айырыла, мені күнгілге жанға рәхет Татарстан тамашашысы. Нинди спектакльләр алып барасыз, қашанырақ болашақ? Аллаға шүкір, Уфалар енді біздің қойтып кетуге ол келмей қалғанда шындық сұрай башлайлар, сіз келмедіңіз міне, сіз келдіңіз міне, білмей қалды, қашан келесіз, шуңа көре бізді қарап отырушы, құрметті Башқұртстанда яшаушы милләттәшләребез, барығызны да Әлескер Камал есіміндегі Татар Дәулет Академия театрының гастрольләріне шақырабыз. Ол біздің әтеш Мінген Шитәнге, Аяз Ғиләжевнің, Фәрит Бекшентаев һәм Илтізәр Мұхаммадғалиев инсценировкасында язылған музыкаль шундай тұрмышшан комедиясы білен башланып кетті. Ол жырлар білен өріліп бара, аның мюзикл рухында да етерге мүмкін. Рамиль Тоқфатуллин, Ильсияр Тоқфатуллин, Минивали Габдуллин, Гүзел Шакирова көбік біздің әйдәп барушы артистларымыз білен бірге. Еш әлі бірнеше елларыңына үшілуші Алмаз білен Илвир көбік ешлер де башқара. Шоған көрі құрмәлі тамашашыларымыз әліге тұрмыш рухына, хамда енді тұрмыш вақиғаларына қырылған жырлы музыкал кабинеті көресігіз келсе, әтеш мінген шитәнгі спектакліне шақырасым келі. Тағын енді спектакльләріні көресек мұнда бұшашысы. Индияға кеткен біздің бір түркім ғұрупы келмішек спектаклі білен, алар да Уфаға қойталар тұрдан тұры, шыңа көре әлігі Қытайдағына болды, мұна Хиндістандағына болған әлігі келмішек спектаклінде біздің Уфа тамашашына көрсетірге мүмкіншілігі біз бар. Енді әлбәтті комедиясыз да болмай, келе-яуа спектакль енді бізнің нешенші, екінші тапқыр қойыла, ол тағы яуа деген есім біленді давамы шыққан еді мұна бұл бірінші шушы екі спектакльнің біріншісін біз шулай оқ тамашашыларға, Уфа тамашашыларына көрсетешек біз. Енді бізнің «Алтын маска» номинациясына номинируй тетілген «Тұрмыш мы бұл спектаклі» Әлбәтті біз аны Мәскәудегіне зұр ұңғыш білен көрсетіп қайтық, шолайық құрметлі тамашашыларыбыз, сізіне әлігі спектакльге шақырып қаласыбыз келе. Ол Россия көлем аны әйтелерінде Оскар деп, мұна шушы номинацияға 6 үлішті лайық бұл ол бек зұр дәреже. Шоңа көрі шынлап да мұна нинді ішілер үшін лайық болғанын білер үшін, мен сізіне әлігі тұрмыш мұ бұл спектакліне шақырам. Әйінде бию ярататырған кішілерібізні Бию пәрі деген бік қызық комедия шулай оқ. Біз біле біз Уфа тамашашысылық драмалар, трагедиялар яратадыр. Шыңа көрі біз Меркей білен Айсулынығын алырға мәжбір болдық. Комедияларынан да бік яраталар. Шыңа көрі біз бию пәрі деген тамашаны да аларға тәғдім етеріз. Шоу қадар қызықтырып сөйледіңіз. Еді өзімнің де Уфа тамашашылары арасына барып отырасым келе баштады. Бір сахнада көрі, екінші сахна мені Уфаға барып, анда башқа сахнада камаларын нечек ойнаған көрімен қалсын. Мен өзі бізді ешінап тәйтесін, Гүлназ, шынке біз өзі бізді доқылнана, біз бүтінде екінші сахна Нур Татар театры сахнасында шығыш ясы яшақпыз. Ол бір қорап тұрғанда кішкенедік, кібік сахнасы декорациясы ермекен деп, енді мизансыналар сыйырмекен деп тауылесің, ондан соң залының бүтінде
урнашуы да икенче төрле булгач, ул да бит сиңа икенче төрле тәсир итә. Шуңа күрә үзебезгә дә кызык, яңа залда ул бөтенләй яңаша спектакль булып чыга идерез. Уфа гастрольләре уңышлы булсын. Мондагы чаралар хакында да сөйләшеп алыйк. Киләсе атнада күренекле язучы Әмирхан Еникенең 110 еллыгына багышланган әдәби музыкаль кичә булачак. Аның хакында да әйтеп үтсәгез иде. Әйе, 12 февральдә Әмирхан Еникенең шушы юбилеен әдәби музыкаль кичә итеп уздырыр өчен Илдар Хайруллин алдында режиссеры һәм әлеге чарада Ганиева, Илюса Хужина кебек безнең сахна йолдызлары Әмирхан аганың яраткан җырларын башкарачак. Шулай ук авторның әсәрләреннән үзекләр, аның тормыш юлын без сөйләп китәчәк без. Килегез, хөрмәтле тамашачылар, анда да мин катнашам бергәләп. Уфага киткәнче әле ул көнне дә очрашып калырга сезнең белән мөмкинлегебез булачак. Фәнише лапта эшегез күп, әле бер кичәдә катнашасы, әле гастрольләр, әле премьералар. Эшләрегез кайнап тора, бу инде безгә дә сөенеч. Үзегез менә ниндирәк кайфта алып барасыз быелгы иҗади эшчәнлекне? Бик әйбәт, бик әйбәт. Чөнки без яңа эшкә тотындык. Чөнки артист эшсез торса, ул ничектер югалып кала. Үлем дәрәҗәсенә җитә дип әйтәсем килә. Шуңа күрә Мансур Гыйләҗевнең Исәнмесез дигән әсәренә алындык. Анда мин бик зур ролем бар. Чыгып, ягез бер дуга дип әйтәм инде. У хәзрәт роле. Шуңа күрә мин хәзерге вакытта хәзрәт роле өстендә эшлим. Әле аңа килеп җитмәдек, ул соңыннан гына чыга. Шуңа күрә минем өчен әлеге роль бу иҗат елының башлангычы булар дип уйлыйм. Яхшы, менә бу премьерны карарга да һичшиксез килербез. Рәхмәт, Гөлназ. Уңышлар телим сезгә. Рәхмәт, рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә без дә сезне инде үзебезнең Камал театрына гына түгел, гомумән Казандагы театрларның залларына чакырып калабыз, чөнки без барыбыз да артистлар сезнең өчен эшлибез.